президент жолдауы ел экономикасын нығайтуға бағытталған сондықтан ол болашақ үшін маңызды құжат жолдауда стратегиялық бағдар түзілген ал үкімет жұмысы сол бағдармен астасуы тиіс дейді ұлыбританияның бұрынғы сыртқы істер министрі there were a number of observations i had about it And жолдауға қатысты бірнеше мәселеге тоқталғым келеді біріншіден бұл құжат және оның орындалысы қазақстанның жағымды имиджін қалыптастырады деп үміттенемін сирия бойынша астанадағы келіссөздер біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі қазақстанның тұрақты емес мүшелігі халықаралық экспо 2017 көрмесінің өтуі және басқа да бастамалардың әсерінен батыс елдері қазақстанға басқа қырынан қарай бастайтыны сөзсіз екіншіден қазақстан әлі де жас мемлекет президент назарбаев елді бас Қазақстан бастап құруға мәжбүр болды қазақстан екі жылға қарай отыз озық елдің қатарына ене ала ма меніңше міндетті түрде енеді